Армысыздар қазақ елі. Мынау алда референдум болады, соған атсалсыздар. Әр азамат қалыс қалмасын деп жатыр. Әрине мен өзімнің Қазақстанның толыққанды азаматы ретінде өзімнің көзқарасымды білдіргім келеді. Бұл референдумда қаншалықты өзгеріс болатынын сөз шығасын естіп жатырмыз. Ол жердегі өзгерістермен толықтай таныс емеспіз. Ол өзгерістерге жаңа қол қою сізге талдау мүмкіндігі жоқ дейді. Яғни яғни жоқ деп жауап береді екенсіз. Ішінен өзіңіздің қалағаныңызды мақұлдап, қаламағаныңызды терістеп шығарып береді. Сізде ешқандай bir mümkünlük sizge kaldırmaptı. Şimdi son olsa referandumdan bu kazakka katlı bir özgürs kiret deyin ki ben senip etmeyim. Ben öz basım jike olsa referandumda baykot çarılam geledi. Baykot öz adımda. Sebebi Қазақтың атқа мінер азаматтары, ұлтшыл азаматтары, қаншама аға бауыр қандастарымыз жазысыз сотталып жатыр. Әгер де шынымен де Тоқаев жаңа Қазақстан құрып, жаңадан заң қабылдаймын десе, біздің өзімізде дайын тұрған 93 жылғы конституцияны әкеліп орнына қойса, сонымен бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Енді қазір осы референдумға байланысты тіл тақырыбын көтеріп бір депутаттар оған қосылған қарапайым өзіміз сияқты халықтардан сол тіл тақырыбын тіл жанашыры болып жүрген азаматтарды әрине түсінеміз. Олар депутаттардан басқасы шынымен де тілдің жанашыры болған өзінің ұлтының тағдырын алаңдаған азаматтар деп білемін. Мен өзім де солаймын. Мен өзім Қазақстан егеменді қазақ елімде мемлекеттік тілдің қазақ тілі болып өз тұғырына отырып қазақша сөйлеп қазақша жаңағы құжаттарымызды толтырып халыққа қызмет көрсету орнына алсам қазақша толтырсақ жалпы банк саласы, финанс саласы болсын, мысалы қайсы ескі кірейік халыққа қызмет көрсететін жерде қазаққа қазақша қызмет көрсеткенді өз басым қалаймын. Енді солай бола тұрса да 30 жылда өз тұғырына қондыра алмаған осы тілімізді дәл осы референдумға қарсаңында қайтадан қозғауына байланысты мен өзім мынадай ойға келдім. Біздің билік тарап депутаттар өзінің қандай да бір мүддесіне жету үшін өздері қандай да бір заңға қабылдап жіберу үшін халықтың назарын осыған дейін басқа жаққа аударып халықтың көңілі басқа жақта жүргенде біреулер қойғайлағанда тойғайлағанда ұрылар қойғайланды демекші, бұл кісілер өзіне тиімді болған қандай да бір заңды қандай да бір құжаттарға қол қойып келе жатқан екен осыған дейін. Міне мынау референдумға халық қарсы өзінің пікірін көрсетіп бастаған еді. Әрине осыған өздерінің мүддесін қорғауға сол депутаттардың мүддесін қорғауға жұмыс жасайтын осы заңға қабылдап жіберу үшін халықтың назарын және де басқа жаққа бұрып тұру керек болды. Не істеу керек? Әрине тіл тақырыбын өзекті тақырып тіл жанашыры болған қазақтар тіл тақырыбын қозғағаннан кейін оған бәрінің де үре төгілетінін біледі. Біздің жүйе оны әбден халықтың қазақ халқының психологиясын зерттеп болған
Onlar her türlü təhsildən arqalı Qazaqlı alda usuratıb qoyub, özlərinin maqsadına yetib gəlgən olsan deyin. Mənə olsa zan turalı özlərinin kolaylığı zandı qabılda üçün Qazaq qalqın əlində tağda durmalar gerek oldu. Onların oyun bölçükte gerek oldu. Onların karşılığın, hükümetke deyen karşılığın azaytı gerek. Ne istiyor gerek? Tıl takırın kozga gerek oldu mene. O sözde özlerimiz körüp bayqap atırsızlar. Kança mazavatlarımız tıl janaşıları bizden Qazaq tılının öz toğruğuna oğatırığın bərde koldap kalap özlerinin oyu köz qarasından ayıp jatır. Sonun qatarında endi de köz qarasım bul referendumğa boykot jarlı kerek. Biz jaŋa Qazaqstan bolu üçin ne istiyimiz kerek? Jaŋa Qazaqstan bolu üçin mana qaŋtarda qırınğa uşurğan jastardıñ ne 5 ay boldu mu? Naqta kimnen kim attı, oqtı kim attı? Ol azamattarımız jazsız ne üçin oqqa uşadı? Onun artında kim tur? 20 min terörist qaydan payda boldu? Ol teröristlerdi nege osı 5 aydın içinde tappay jatırmız? Olar şegiradan qalay ötüp keldi misalı Qazaqstanğa qalay uşup ketti? Onun bayqamay oturğan bizdiñ bilik huzurlu organın adamları ne bitirip otur? Sonun bari olsa referendumğa baylanıp turğan joq qoy. Onun art jağında ülken kılmış jatır. Özlerinin kılmıstarın jastırıp üçin zanğa özgörüş endiru kerek boldu. Ärine özlerin qorğau üçin. Özlerinin müttesin qorğau üçin. Al Qazaqstanın kançama baylığın 162 adam kızığın görüp otur. Dep toqayıp öz ağzında aytqan. Asıl 162 adamın baylığın Qazaqtın özüne qaytarıp bersin. Jaŋa Qazaqstan quram dese. Nur Sultan'ın Qazaq halkından şip jip ketken baylığın qaytarıp bersin. Ol qanchama milliarddan dollardan alıp ketip otur. Xalqın baylığın jip altın sandıktın üstünde altın taudun üstünde aşılanış oturgan kayda varsan Qazaqtın jılağan jetimi men jesirin görüsün. Biz Qazaq jesirin jılatpagan jetimin kangırtpagan tekti eldin urpağı edik. Buna zamanga kelgende ne boldu? Kayda barasın Qazaqım? Endi aytmakçımın bizde sol tıl takırımına aldap suratıp durup bular tağı da zanga özlerine tiyimde özgörüs kaldırmakçı ağayındar. Biz tıl takırımın koya turayık. Biz osu zanga tögeyli özgörüs yani 93 yılı kabıldanğan Qazaqstanın jarıylağan zanlı konstitusiyası var. Sonra kep oruna koysun. Sol konstitusiya bolsa boyunca jumıs atkaratın bolsa bizden Qazaq tıl takırımı öz tuğruna oturadı. Qazaq tilimiz öz tuğruna oturadı deyip senim. Енді мына депутаттардың енді осы биліктің халықты алдағанына алданбаңыздар, ағайындар. Көзімізді ашайық. Бір уақ ар жақ бер жаққа қарайтын уақыт болды. Қашанғы биліктің алдауына көне береміз. Біз өз пікірімізді айтамыз. Осы референдумды өзгерту керек болса, жаңағы халық өзі референдум жасасын. Өзінің қалаған заңын қабылдасын. Оған мүмкіндік берсін біздің билікте отырғандар. Әр Қазақ менің жалғызым. Аман болыңдар Қазағым.